askerin hayatında unutulmaz anlardan biri olan yemin töreni, genç askerler için vatanseverlik ve gururun zirveye ulaştığı özel bir gün olarak büyük bir önem taşır. Ailelerinin ve sevdiklerinin huzurunda ettikleri bu yemin, onların askerlik hayatlarının başlangıcını simgeler. Polkovnik Mirza, nömer birinci, halk kaharmanı, Salat Nurmagomedov atındağı Kurluk Askerleri, Askeri İnstitutu, Jas Sarbazlar Jeke Kuramı, Askeri Ant Kabulovğa Saltanatı Sapka Turguzuldu, Jas Sarbazlar Jiyinin Bastığı Podpolkovnik Taşınbet. Армысыздар, мырзалар! Еркін тұр! Еркін тұр! Оқу орталығы түзел! Туға! Тік тұр! Назар! Солға! Саптық алаңға жауынгерлік ту ұстаушы топ қадам басты. Жауынгерлік ту әскери абыройдың, даңқ пен беделдің символы. Генералдар мен офицерлер, сержанттар мен курсанттар, сарбаздар үшін отан қорғау, қасиетті борыштарын өтеудің сипаты іспеттес. Жаудан жердің әр қадамын өз өмірін құрбан ете, қайсарлықпен, біліктілікпен қорғай білу ұғымдарымен ұштасуда. Tören alanında toplanan genç askerler, gururla giydikleri üniformaları içinde dimdik dururken, yüzlerindeki kararlılık ve heyecan dikkat çeker. Bu özel gün, onların hem aileleri hem de ülkemiz için taşıdığı anlamı derinleştirir. Her biri, tarihin sayfalarında yerini almış şanlı bir geleneği devam ettirmenin bilinciyle hareket eder. Oku ortalığı, zil! Tektör! Қазақстан Республикасының мемлекеттік туы көтерілсін. Güzel. Tektör. Tu ustauşı. Sap ortasına adım.
Бас. Жауынгерлік ту әскери абыройдың, ерлік пен батырлықтың символы. Ол әрбір сарбазға, сержант пен офицерге және генералға отанға деген адал қызмет етуді, жаудан туған жердің әр қадамын қасық қаны қалғанша қорғауды еске салуда. Еркін тұр. Зіл. Тек тұр. Жиын бастығы. Әскери ант қабылдауға кіріс. Бүгін салтанатты түрде Қазақстан Республикасы ер азаматының өмірінде бір рет қана қайталанатын әскери ант рәсімі өтуде. Жауынгерлер Қазақстан Республикасының азаматы Абылда Азатханұлы қарулы күштердің қатарына кіре отырып, ант қабылдаймын. Және Қазақстан халқына, оның заң түрде сайланған президентіне ақтық деп қалғанша адал болуға, өзімнің егемен мемлекетімнің конституциясы мен заңдарын қастерлеп сақтауға, салтанатты түрде ант етемін. Егер мен өзім қабылдаған әскери антымды бұзсам, әскери жарғыларда және командирлер мен бастықтардың бұйрықтарын бұлжытпай орындауға, әскери қызметтің ауыртпалықтары мен қиыншылықтарын табандылықпен өтеуге ант етемін. Әскери істі дәйекті оқып үйренуге, әскери және халық мүлкін мұқият ұстауға, әскери және мемлекеттік құпияны қатаң сақтауға ант етемін. Мен өз отанымның, Қазақстан Республикасының мемлекеттік мүдделерінің ержүрек әрі батыл қорғаушысы болуға ант етемін. Егер мен өзім қабылдаған әскери антты ұстасам, онда Қазақстан Республикасының заңдарында белгіленген қатаң жазаны кешуге әзірмін. Komutanların törensel konuşmaları, askerlerin yüreğinde yankılanan güçlü birer mesajdır. Vatanın korunması ve milletin birliği uğruna yapılan fedakarlıkların altı çizilirken, genç askerlerin sorumlulukları ve görev bilinci bir kez daha pekiştirilir. Bu anlarda sadece birer birey olmaktan çıkıp büyük bir ailenin, Kazakistan Silahlı Kuvvetleri ailesinin ayrılmaz bir parçası olurlar. Yemin töreninin en heyecanlı anı, askerlerin hep bir ağızdan ettikleri yemindir. Bayrağın ve silahların gölgesinde yüksek sesle ve içtenlikle edilen bu yemin, onların vatan savunmasındaki kararlılıklarını ve sadakatlerini bir kez daha tüm dünyaya ilan eder. Bu an, aynı zamanda askerlerin zihinlerine ve yüreklerine kazınan bir hatıra olarak ömür boyu onlarla kalır. Otan, ottan dastık deyip, batır atamız Bauırjan Momuşıl aytkanday, кен байтақ еліміздің тыныштығын қорғау әрбір сарбазға міндет. Мұны жүрекпен сезініп, біз не білуде сол сарбазға сын. Отанды, туған жерді абыроймен, ақтық демі қалғанша қорғау әр сарбаздың міндеті. Армия ерлік мектебі. Ер жігіт сыналатын, шыңдалатын, отаныңды қорғауға үйрететін, еліңді
жеріңді сүйуге баулитын. Мен Қазақстан Республикасының азаматы Жорабек Қанат Рәсілбекұлы қарулы күштер қатарына кіре отырып ант қабылдаймын. Және Қазақстан халқы мен оның заңды түрде салтанатты түрде ант етемін. Өзіме жүктелген міндеттерді, әскери жарғыларды және командирлер мен бастықтардың бұйрықтарын сөзсіз орындауға, әскери қызметтің қиыншылықтары мен ауыртпалықтарына табандылықпен төтеп беруге ант етемін. Әскери істі ынта қойып меңгеруге, әскери және мемлекеттік құпияны қатаң сақтауға ант етемін. Мен өз отанымның, тәуелсіз Қазақстанның мемлекеттік мүдделерін ержүрек әлі батыл орындауға ант етемін. Егер мен өз қабылдаған әскери антымды бұзсам, онда мен Қазақстан Республикасының заңда белгіленген қатаң жазасын. Қазақстан Республикасына қызмет етем. Сапқа тұр. Құп болады. Қатардағы жауынгер Өмірбай. Әскери ант қабылдауға маған кел. Өмірбай деген бай. Үшінші сыныпты сержант мырза, қатардағы жауынгер Өмірбай әскери ант қабылдауға келіп тұр. Сіздерді ант қабылдауларыңызбен құттықтаймын. Ура! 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 Туды қасиеттеп қадірлеу ықылым заманнан келе жатқан дәстүр. Қаһарман ата-бабамыз жауынгерлік ту көтерілгенде қанаттанып, елі үшін, жері үшін жан беріп, жан алысқан. Жауынгерлік ту үшін не бір ерлер жан берген. Жаудың қабырғасын қақыратып, шаңырағын шайқалтып, іргесіне өз туын қадаған сарбаз шын мәнінде атақ пен даңққа лайық. Жауынгерлік ту әр қашанда сарбаздарды ерлікке жетелейді. Göstergesidir. Her anne ve baba, evlatlarının bu onurlu görevi üstlenişine tanıklık etmenin mutluluğunu yaşar.
Sonuç olarak genç askerlerin yemin töreni sadece bir askeri ritüel değil, aynı zamanda vatan sevgisinin, birlik ve beraberliğin en güçlü ifadelerinden biridir. Bu tören, genç askerlerin kalplerinde ve zihinlerinde silinmez izler bırakırken, ülkemizin geleceğine olan inancı ve güveni de pekiştirir.